Қайырлы кеш, спорт шерқауым. Сіздермен Астана телеарнасында қазақстандық және әлемдік спорттағы басты жаңалықтар туралы күнделікті 5 минут айдары. Менің атым Нұрлан Нұрыш, біз бастаймыз. Қазақстан құрамасы А тобындағы хоккейден жастар арасындағы әлем чемпионатының 1-ші дивизионының 2-ші матчында Даниямен ойнады. 3-ші кезеңнің басында Бейбарыс Оразов есепті теңестірді. Алайда қарсыластар бірден 2-ші шайбаны соқты. Қазақстан Кирилл Ляпунов пен Руслан Оспановтың әл соққыларымен жауап берді. Қорытынды есеп 3-2. Ойыннан кейін Қазақстан жастар құрамасының бас бапкері Сергей Старыгин өткен матчқа түсініктеме берді. Қиын кездесу болды. Олар бірінші кезеңде үстемдік өтті, белсенділік танытты. Біздің жігіттер тез ешшейді, екінші, үшінші кезеңде өте жақсы ойнады. Бұл әрине қуантады. Мұндай ойында олардың шеберлігі артады. Естеріңізге сала кетейік, осыған дейін Қазақстан 5-2 есебімен Мажарстан жеңген болатын. Ал келесі матчта Франция құрамасымен кездеседі. Қазақстан әйелдер құрамасы гандболдан 2023 жылғы әлем чемпионатында алғашқы жеңісіне қол жеткізді. Қосымша раундының 3-ші матчында қазақстандық гандболшылар Иран құрамасын 33-29 есебімен жеңді. Бұл Қазақстан құрамасының турнирдегі алғашқы жеңісі. Негізгі топтық кезеңде отандық спортшылар Испания, Бразилия және Украинадан ұтылды. Ал қосымша раундының алғашқы 2 матчында Конго мен Чили командаларынан жеңілді. Ертең Қазақстан 29-шы орын үшін матч өткізеді. ВТБ бірыңғай лигасының матчында Астана Қазан Униксмен кездесті. Ойынның соңғы бөлігінде ғана тең нәтиже тіркелді. Ал алғашқы 3 кезеңде қазандықтар паркет иелерін жеңді. Астана құрамында 15 ұпай жинаған Ройс Хам мен өз активіне 14 ұпай жазған Карвел Андерсон ең жоғары нәтиже көрсетті. Астананың бас бапкері Олег Киселев өз командасының ойыны туралы пікір білдірді. Егер статистиканы алсақ, онда біз негізінен көптеген көрсеткіштер бойынша жақсы ойнадық. 15 рет жеңіліп бір-біріне қарсы ойында жеңе алмадық. Қысқаша айтқанда, Оникс өз шеберлігін көрсетті. Олар лайықты түрде жеңді. Оникстың бас жаттықтырушысы Велимир Пирасович өткен ойынға да түсініктеме берді. Біз қорғанысты жақсы бастадық, өте байсалды ойнадық. Нәтижесінде бірінші ойын қорытындысы бойынша 15 ұпайлық артықшылық болды. Үшінші 90-да бізге ұпай жинау оңайырақ болды. Бірақ қарқындылық деңгейін төмендетуге тура келді. Астана жақсы команда және алға шығуға мүмкіндік тапты. Дегенмен бізде артықшылықты сақтау және жеңу мәселесі болған жоқ. 90-ның 15-і Астана өз алаңында Қазан қаласының Пари Нижний Новгородын қабылдайды. X5-ті ойнауды бастау оңай. Винлайн қосымшасын жүктеп алыңыз. 5 үздік матчтың нәтижелерін таңдаңыз. Және 5 миллион теңге сіз үшін тегін болуы мүмкін. Винлайн төлеміне кепіл болады. Әл-Насыр Сауд Арабиясының король кубогының ширек финалында Әл-Шабабты 5-2 есебімен жеңді. Секо, Фафана, Садио, Мане, Абдурахман, Гариб, Криштиану, Роналду және Мухаммед Маран мергендігімен көзге түсті. Алаң иелерінен Карлос Джуниор мен Хаттон Бахири ерекшеленді. Осылайша Әл-Насыр король кубогының жартылай финалына шықты. Роналдуға келетін болсақ, Әл-Насыр мен Португалия құрамасының шабуылшысы биыл 50 гол соқты. 2023 жылы голдар саны бойынша ол ПСЖ шабуылшысы Килиан Мбаппе мен Бавария шабуылшысы Харри Кейнді озып кетті. Олардың әрқайсысында 49 гол бар. Мадридтік Атлетико сатылымға шығарылды. Испания клубының бас директоры Мигель Анхель Хил және команда акцияларының 65%-не иелік ететін президенті Энрике Сересу сату процесін бастады. Атлетиконы сатып алуға Майами Долфинс ұлттық футбол лигасы клубының иесі Стивен Росс қызығушылықтан туды. Қазірдің өзінде келіссөздер жүріп жатыр. Росс Америкалық футбол клубына миллиардтан астам доллар инвестиция алады. Сонымен қатар ол Hard Rock стадионында миллиард долларға салды. Айта кетейік, Forbes 83 жастағы кәсіпкердің байлығын 10,1 миллиард долларға бағалайды. Жаңа тегін X5 ойына Винлайн букмекерінен Винлайн қосымшасын жүктеп алыңыз. 5 матчтың нәтижелерін таңдаңыз, сонда 5 миллион теңге сіздікі болуы мүмкін. Винлайн қосымшасының X5 бөліміне кіріп, экранда көрсетілген ойындардың нәтижесін тапсаңыз, жүлде сіздікі. Еш күмәніңіз болмасын, Винлайн төлейді. Мен де әзірге осы, ертеңге дейін сау болыңыздар. X5-ті ойнауды бастау оңай. Винлайн қосымшасын жүктеп алыңыз. 5 үздік матчтың нәтижелерін таңдаңыз. Және 5 миллион теңге сіз үшін тегін болуы мүмкін. Винлайн төлеміне кепіл болады.